Бу минутларда Камал театрында Карим Тинчуриннің зәңгерші спектаклі бара. Традиция бойынша әлігі легендар әсер білән театр бүгін 113-ші сезонын ашты. Артистларының тамашашыларының бәйрәм кәйфін сезонға үмітләрін хәбәршіміз Фәйрүзе Мәжитова да білішті. Ол қазір біздің білән турудан тур өлімтеді. Фәйрүзе, яңа сезонның бірінші кешен іші оза. Хайырлы кеш, Айгүл. Бүгін Камал театры өзінің 113-ші сезонын ашты. Әлгі минутларда зәңгершәл спектакльнің икінші үліші бара. Біз оны сәхне артынан күзәтәбіз. Тамашачылар залға отырып қарай. Классик әсерге елдағыша аншылап. Тамашачылар сезон ашылуына күтіп алған. Әлгі сезонға үмітләрі тұрында біз оларның үзлерінен тәнәфіс уақытында білештік. Артистлардың бекі аратамыз. Біз оларға классические спектакльлер, мне легко заманло, исторические, чтобы что-то было не лярвался. Артистлар үшін сезон ашылу ол шыпшын бәйрәм. Олар сәхне артында грим бөлмәсендә бір-бірсін құшақлашып құтлашалар. Олда яңа роллар тудыраса, премьералар көтіре. Сезон күшеншілері тұрында олар бізге үзләрі сөйледі. Хәр бір яңа сезон, театрның ешәуі, шул театрда эшләу. Мина узыма ильхам бире. Камал театрындағы тоғын бір оңай традиция ол сезон ашылғашта узған елғы премьераларына көрсәту. Әйте келесі отнаға тамашашыларға Меркей білен Айсылу әтешменген шетенге тұрмыш мұ бұ келмішек спектакльләрі тағдым етіләшек. Әбілгі сезонның премьерасы ноябр ойында күтілі. Ол Шыңғыз Айтматовның бір ғасырға тин романы бойынша «Мәңгілік буран» спектаклі. Онда барлық тамашашыларына күтіп қалалар, әм бұйылғы сезонны қызы болашақ деп бағдай етелер. Айгүл. Рахмет, Фәйрүзе.